Армыстар құрметті көрермен эфирде сауда алаң бағдарламасы студияда мен зияс оразов иран мен ақша арасындағы жағдайдың шиеленісуіне байланысты мұнай нарығында фьючерстік бағалардағы тәуекел бойынша сыйлықақы өсуде бұған таяу шығыс елдері билігінің ірі мұнай нысандарының қауіпсіздікте екендігі туралы хабарламалары да әсер ете алмады шетел валюта нарығында қазақстанның қор нарығында да айтарлықтай құбылмалық байқалмады Қаси индексі кішігірім өсіп жасыл аймақта жабылды өсу үшін кейсел, компаниясының қарапайым акциялары бастады компания акциясының бір пайызы қымбатта бір данас үшін 2390 мың теңгені құрады теңгенің нығаюына байланысты қаржы нарығының ставкалары түрлі бағыттағы болды мемлекеттік құнды мен салған бір күндік репо операциясының табыстылығы Өзгермей 8 бүтін оннан төрт пайыз деңгейінде қалды. Ал бір күндік доллар соптары ұлттық банк оферінің төменгі шегіне дейін 42 пайыздік пункт кетумен жылдық ставкасы 8 бүтін оннан үш пайызға тең болды. Валютан арығында ақш долларының ресми бағамы 2 тенге 99 тенге жоғарылып, 378 тенге 21 тенге тенгесті ұлттық валютамыз дүниежүзілік валюта нарығында американдық гринбектің мен мұнай нарығынан қолдау тапты нұрсұлтан уақыты бойынша күндізгі сағат төрттер шамасында лондон биржа алаңында бренд маркасының наурыз айының фьючерстері 68,5 доллар деңгейінде саудалануда қара алтын үшін болған басты фактор әзірге таяу шығыстағы жағдайдың шиеленісуі болып отыр көптеген сарапшылардың пікірінше 2020 мұнай нарығы тек геосаясаттың ғана емес сонымен қатар опи елдері мен ақш тақтата тақтатас өндірісінің қарама әрекеттерінің ықпалында қалады сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз жетпіс сегіз теңге он сауда көлемі жүз миллион долларға теңесті ал евро бағамы сауда нешесінде төрт теңге елу бес тиынға артып төрт жүз жиырма бір теңге сексен тиынды құрады юаньнің биржалық бағамы жиырма алты тиынға төмендеп елу төрт бір тиынға тұрақтады сіздермен эфирде болған сауда алаңы бағдарламасы келесі кездескенше сау болыңыздар